Мама, Ау, ау. Мына тісім түсейін деп тұр да, туып тастағым келіп тұр. Неге апарайық та? Ой, жоғай, түсейін деп тұр. Кәні? Міне. Сәл ақ қалыпты ғой, иә? Иә. Ауыра ма? Иә. Стоматологқа апарсақ, ауыртпай жұлып беретін шығар, укол салады да ше, демде ғой. Бірақ ауырмайды, мына жер, мына жер бітеуіп тұр ғой. Мына жерде. Ә, қимылдап тұр ғой уже. Мына жер түседі мынау. Иә, сәл ақ ілініп тұр ғой, иә. Асты бәрі таза тіс екен ғой. Иә, тістерің бәрі түседі, сонымен қайтадан жаңа тістер шығады ғой. Сол тістерді енді не қылу керек, тазалап сөйтіп тұру керек та күнде ше, таңертең, кешке тамақ жеп болған сайын тазалап. Ол тістерің шыққан соң қайтадан түсіп қалса, шықпайды орнына, түсіндің ба? Сол үшін тістерді осы бастан бастап сақтау керек. Кім? Есік тақылдағандай болды. Иісі шығар. Біреу келіп тұр ма? Жүрші, жүрші, тапқан барып өзім бара беремін, отыра берші. Кім бұл? Ойбай, піссін мынау. Пожалуйста. Піссін. Мама, не болды? Ә, сізге кім керек? Саламатсыз ба? Мен курьермін. Мен курьермін, заказдарыңызды әкелдім. Ойбай, біз ешнәрсеге заказ берген, ей, ешнәрсеге заказ берген жоқпыз ғой біз. Заказ берсең, осы адрес қой. Қателесіп кеттіңіз ау. Жоқ, осы адрес. Алыңыздар, алыңыздар. Біз Ақшасы заказ төлеп қойған. Точно, біз не бұл өзі? Чикен, сіздер заказ бердіңіздер ғой, курица. Болыпты, бірақ біз берген жоқпыз. Или папаң берді, жіберіп пе екен, а? Папа бірақ деді. Точно осы адрес па? Дұрыс келдіңіз ба? Точно, точно, точно. Сенбейсіздер ма маған? Қарныңызды алмайсыз ба? Өсіп кетіпті ғой, баласыз ба, қызсыз ба? Балам. Болыпты, рахмет. Танымай тұрсыз ба, не? Танымай тұрсыз ба, не? Ойбай, жүрші, Айша. Болды, рахмет. Кір, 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 кетші бар. Болды, рахмет, иә. Рахмет, рахмет, рахмет. Ақшасы төленіп қойған дедіңіз ба? Төленіп қойған, Е, төленіп болды, төленсе қойған. болды. Менен кішкентай ғана бойы. Ойбай, бойы не қыласың? Кім жіберді екен? Қарның ашып еді, чикен жеуге желаниең бар ма еді? Иә. Исатай, сен ше, чикен жеуге желаниең бар ма еді, балам? Жүр, Айша, тісіңді шұқыламай қоя тұр, чикен жеп ал, сосын түсіресің тісіңді кейін да. Осы жерге саламыз ба? Кеседе тамақ жеген едім. Кеседе А, тамақ мына алдым ғой, кітаптарын. сіз айттық қой. Кейін түсіресің. Давайте. Ой, знаю. Соғатын ба? Э? Э? Ма? Жынды ма бізді? Қарасаң, үйді асқан қолдарынан іздеп тұр. Қуа ма мынау? Қарасаң, кешіп ағаш тамыр екен ғой. Қуа ма, иә? Қуады ма? Бізге мазақ болып отыр ма? Ой, жемей қоя салайық, мам. Қорқып, несін жейсің? Қорқып, білеміз, жеп тастаған Білмеймін. сүйек қой. Біреу ақ қалған. Мынау не, соустарын тауыс тауыс берген. Қойшы, жап, қойшы. Неге мусорға шығара саласың? Қуады екен. Көретін келіп тұр ма тағы? Бұл неменесін алдағандай қылып сіздерге деп алып келді бұны? Білмеймін. Бізді біреу мазақ қылды ау, иә? Иә. Ужас. Адамдар қызық, иә? Кім жіберді екен бізге мазақ қылып адамды? Болды, тісіңді жұла бер, Айша. Тастай салайық. Біреу келіп тұр ма? Көп керек. Жаңа- Ана секенді алып аласың. Ала берсін, қазір біреу келе жатқан, біреу келді ау деймін. Ойлаймын, жаңағы адам ба? Есігімді сындыра ма, қайтеді мынау? Жаңа чикен сіздердікі емес екен, шатасып кеттім. Бәсе, біз чикен заказ бермеген едік. Мынаның чикеннің ішінде дым да жоқ, көрдің ба өзі әкелген кезде? Қуанышы, сіз жеп қойғансыздар сол. Өтірік алдамаңыз. Ішінде бар, ішінде бар. Біз ашпадық Біз та. жеген жоқпыз, ішінде бір ақ штук, қалғанның бәрі сүйек екен, бізден көріп жүрме. Шындықты Ақшасын айт. төлеңіздер, болмайды ондай арамдық. Ойбай, арамдық деген емес, біз жеген жоқпыз. Төле ақшасын, төле. Қайса теңге ал. 5000 теңге. Жоқ, біз жеген жоқпыз, не үшін төлейміз? Ішін көрсе өзі Это қалай мынау. алып келдің, Он солай төрт айтады, штук. мына. Мынаның ішінде бір екі ақ. Мен бағана бүйтіп бүкіл Мына салдым. Жарыққа келші, мына жерден свет күйіп кетіпті бізде, кіре берші ішке қарай. Міне, көрдің ба, ішінде осылай алып келгенсің. Е, сіздер жеп қойғансыздар. Төлеңіздер, болмаса полиция шақырам, болмаса сіздер сотқа жазам. Ой, айналайын, біз ше не қылған жоқпыз, вообще жеген жоқпыз. Яқ Келгенің тұрсын қазір ғой. сіздер. Келгенің қазір ғой. А, Вообще, тиіспе. Ма, алып кете беріңіз, болды. Төлеңіз ақшасын. Біз не үшін төлейміз? Біз жеген жоқпыз ғой бұны осылай. Жеңіс қой. Мені әйтпесе бүкілін, бүкілі әне шике болып тұрған. Сіз өзіңіз алдамаңыз бізді. Ойбай, біз жеген жоқпыз деймін. Жедіңіздер, өтірік алдамаңыздар. Білмеймін мен, бастықтарыңызбен шешесіздер, мен не қылған жоқпын, заказ берген жоқпын өзім. Төлеңіз. Ой, үйден шығыңыз, болды, төлемейміз де, чекеніңізге де рахмет, төлемейміз да. Төлемесеңіздер, міне сіздерге. Міне, төлемесеңіздер. Ойбай, мынау, ой, үйден шығыңыз, болды. Шықпаймын. Не көрсетті? Білмеймін. Шығыңыз үйден, мына чекеніңізді алып кете беріңіз, мусорға тастайсыз ба, итке бересіз ба, өзіңіз білесіз. Давайте, болыңыз, шығыңыз. Шықпаймын. Мынау сымбал өтірік па? Не істейміз, ақшасын бере салыңыз ба? Бер ақшаны. Ал. Бер. Берсін болды. Болды, шығыңызшы, маңыз, ақшаңызды берейін, 5000 дедіңіз ба? Мен көрейін. 5000, 5000. Мә, берші. Мен точно 5000 ба? Точно Ой, 5000. берші, Айша. Мен сізде 16 штук болады. Әкел, әкел, әкел. Берші ананды. Айша, берші, уақыттамашы, шығып кетсін. Тағы бер. 5000 Бес теңге мың болды ғой. болды. Жетпейді. Айша, берші, қоя берші, садақа. Садақа дұрыс, дұрыс. Сізге керек па сіздерге? Алыңыздар. Сіздерге подарок. Ә, айналайын, алып кет чекеніңді. Өзің алып кете берсей. Алып кете берсей. Немене қарап тұрсың маған? Ей, Чекеніңізді алып кете салыңыз, болды. немене қарап тұрсың? Кетсе ана жаққа. Айлин, Айша, бере салшы, қызым. Ау! Айша, Ау! берші ана, алып кете салсын, үйде мусор отырмай. Ба! Алып кете салыңыз чекеніңіз де өзіңізге, өзіңіз де өзіңізге. Ау! Исата, тиіспе, давайте, жақсы. Общем, ана сәл ауыратын ба, сондай не ау деймін, иә, ауыратын адам ау деймін, иә. Қоя бер, берші, садақа ақша. 16 штук теріске ондай болмайды ғой. Қоя берші, ауыратын адам ғой. Өзім өзім ақшамды қайтарып алып, бүйтіп чекенді өзім жабамын. Рахатына, үйді садақаға тастады.